негерде төбесі сабаннан жабылған мектеп өртеніп 25 бала қаза тапты олардың барлығы бастауыш сынып оқушылары тағы 14 жеткіншек жараланған бесеуінің хәлі мүшкіл қайғылы оқиға ел астанасынан 600 шақырым жердегі маради қаласында болды мұндағы мектептерде сабақ тоқтатылып алдағы үш күн аза күні деп жарияланды Табосы негер елінің оңтүстігінде қолдан жасалған алтын шақтасы опырылып 18 адам қаза тапты оқиға мектеп өртенген маради ә, қаласына жақын маңда болған марқұмдардың саны бұдан да көп болуы мүмкін өйткені үйінді астында қалғандар әлі толық шығарылған жоқ